Сандық технологиялар заманында бір орында тұру мүмкін емес. Петропавлдағы қоғамдық көліктерде прогресске ілесіп, инфобаз қосымшасын қаланың 15 мың тұрғыны тиімді пайдаланып келеді. Сондай-ақ кез келген азамат өзіне қажетті көлікті таңдап, автобустың жүру бағыты мен аялдау уақытын бақылауда ұстай алады. Тіпті автобустың тіркелген мемлекеттік нөмірі қосымшада көрсетілген. Ал бұл тың қосымшаның кеңейтілген нұсқасы. Данная система позволяет. Бұл жүйе адами факторды кейінге шегеріп, қоғамдық көліктердің жұмысын автоматтандыруға серпін береді. Егер бұрындар автобус аялдамаға белгіленген уақытынан кешкілсе, онда жүргізуші 40 сылтау тауып құтылатын. Ал енді әкімдік пен жолаушылар тасымалымен айналысатын кәсіпорын қызметкерінің жұмысын сапалы атқаруына кепілдік береді. Қаланың компьютерлік картасы негізінде әр аялдама белгіленген. Айта кеткен жөн, GPS навигатор Петропавл мен жақын кенттерге аялдайтын автобустарға орнатылған. Бұл құралмен жабдықталған қоғамдық көліктердің саны 300-ге дейін жетіп отыр. Бүгінде қазақстандық өнім 5 шетелдік елде қолданылып келеді. Қоғамдық көліктерге қатысты шағымдарды қалалықтар info@айқұлақ soft.kz электрондық мекен жайға жібере алады.